Сондай-ақ қарағандылықтар болашақ энергиясы халықаралық инновациялық экоавтошеруінің қатысушыларын күтіп алды. Кездесу Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінің бас ғимаратының алдында өтті. Аталмыш шеру қазақстандық инноватор ғалымдар мен жасыл технологиялар бағытындағы өнертапқыштарды қолдау мақсатында жүзеге асып отыр. Экошерудің ұйымдастырушылары G-Global халықаралық хатшылығы мен жасыл экономика қолдау және G-Global дамыту коалициясы. Экошерудің ең басты мақсаты әлемді экологиялық таза әрі энергиялық тиімді ететін қолжетімді жасыл технологиялардың мүмкіндіктерін халыққа көрсету. Керуен 31 мамыр күні Бішкек қаласынан бастау алған болатын. Біздің коалициямыз қарапайым өнертапқыштарға қол ұшын созады. Біздің ұжымда бірнеше ғалымдар өнертапқыштар бар. Көбіне біз жастармен жұмыс жасаймыз. Себебі қазір жаңа IT технологиялар дамып жатыр. Экошерудің қатысушылары экспо көрмесіне 50 шақты жоба ұсынбақ. Олардың арасында Қырғызстаннан келген Мұратбек Сұлтанбековтың велосипеді де бар. Өнертапқыш велошеруге дайындық кезінде электровелосипедін жасаған және соған лайықты генератор іздеген. Мұратбек мұнда генераторды Қазақстаннан тапты. Бұл Жанболат Мұзбаевтың өте жеңіл жиналатын модульді құрылғысы болатын. Өнертапқыш шеруге қатысу арқылы қазақстандық ғалымдарға қолдау көрсетпек. Велосипед үш дөңгелекті схема бойынша құрылған. Оның басты қозғаушы күші алдыңғы дөңгелектерінде орналасқан электромотор. Велосипед сағатына 90 шақырымға дейін жол жүреді. Бұл велосипед барлық тұрғындарға арналған құрылғы өте ыңғайлы. Оның ерекшелігі оның геометриясында. Велосипедтерде отырған адамның корпусы дөңгелектер көтерілгеніне қарамастан тік болып қалады. Экспо көрмесіне қарағандылық өнертапқыштар да өз жұмыстарын көрсетеді. Қарағанды мемлекеттік университеті атынан үш жоба көрмеге жол тартты. Атап айтсақ, теріс қозғалысты электроқоздырғыш, гидродинамикалық қыздырғыш пен тоқ көзінен қорғайтын құрылғы. Қолдау табатынын сенімдеміз. Бірнеше күннен кейін елордамыз Астанада экспо көрмесі басталады. Бұл әлемнің озық технологияларымен танысып, біз үшін болашақ энергиясын дамытудың үлкен мүмкіндігі. Осы орайда алға қойған мақсатымыз бір. Сіздердің бастамаларыңызға сәттілік, зор табыс тілейміз. Экошерудің қатысушылары Политехникалық университеттің студенттерін отандық өнертапқыштардың өнертабыстарымен таныстырды. Керуен алып келген жаңа жобалар қарағандылықтардың көңілінен шықты. Ал экошеру Қарағандыдан кейін Астанаға, одан әрі Еуропаға бағыт алмақ. Айнұр Бекжанқызы, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.